Иран этномәдени орталығы еліміздің тек оңтүстігінде ғана бар. Олар жергілікті тұрғындармен тату-тәтті күн кешуде. 1997 жылы құрылған ұйым қоғамның әлеуметтік-экономикалық дамуына да өз үлестерін қосып келеді. Толығырақ Перизат Нұрбаеваның бейнематериалында. Оңтүстікте 5000-ға тарта Иран ұлтының өкілі бар. Олардың дені Сарағаш, Бәйдібек, Арыс аудандарында шоғырланған. Ал Шымкенттегі Иран мәдени орталығында этнос өкілдері әдет ғұрып салт-дәстүрлерін жаңғырту үшін жұмыс істеуде. Сыныбымызда 41 бала оқыса, соның ішінде енді мен ойлаймын бір 30 ұлтты өкілі оқыды. Енді айта берсек, әр ұлттан бар тұрған. Бәрі сол жерде оқыған балдардың бәрі орысы болсын, украина болсын, шешен халқы көп болды. Бәрі сол ауылда қазақша сөйлейтін тұғын. Неге? Бізде қазақ ауылында бізді жаңа айтып атырмын ғой, біздің уақытында әкелеріміз бауырына басып. Орталық Қазақстандағы елшілікпен тығыз байланыста. Туған елін, жерін мәңгілік мекенім деп білетін Нұрысбек Капарпурдың 1 наурыздың алғыс айту күні болып жарияланғаны қуантып отыр. Президент шаршамайды, әр дайым айтқан сайын, кездескен сайын айтады, менің халқым дейді. Бір ел, бір халық, бір тағдыр. Сондықтан мен ойлаймын, мен осы жерде қазір Құдайға шүкір 5 ұл қыз өсірдім, 11 немерем бар. Оны жасыратын ештеңе жоқ. Бәрі мемлекет тілінде сөйлейді де, жазады да, оқиды да. Сондықтан біз бақыттымыз. Осыдан 19 жыл бұрын құрылған Иран этномәдени орталығы бүгінде үлкен үйлестіруші ұйымға айналып отыр. Қоғамдық кеңес мүшелерінің барлығы дерлік қазақ тілін жетік меңгерген. Перизат Нұрбаева, Әли Мәлік, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.